Сондай ақ Темір ауданында да қауіпсіз жол акциясы өтіп жатыр. Жол сақшылары жүргізушілерді республикалық, облыстық және аудандық маңызы бар тас жолдарда қозғалыс ережесін қатаң сақтауға үндеді. Десе де өңірде жол көлік оқиғасы былтырғы жылмен салыстырғанда көбейген. Тіпті жол апатына түсіп, дене жарақатын алып, қаза болғандар да бар. Көбі жылдамдықты асырады, қарсы бағытқа шығып кетеді. Сондай ақ үй жануарларының тас жолға оқыс шығып кетуі де жиі кездеседі. Темір ауданы полиция бөлімі ауданымыздың әкімшілігімен біріккен түрде жол көлік оқиғасының алдын алу мақсатында жүргізушілерді тоқтатып, оларға жол көлік оқиғасының себептері мен салдарын түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Жүргізушілерге жолға шығар алдында автомобильдердің техникалық жағдайын мұқият тексеріп, рульге байсалды және тыныққан күйінде отыруға, рұқсат етілген жылдамдықтан асырмауға, жол көлік оқиғасының алдын алу бағытында жолда шыдамдылықпен өзара сыпайылықты танытуға шақырамыз.